Түркістанда алаш ардақтылар атты тарихи мәдени шара өтті. Онда бар ғұмырын халықтың ертеңімен қазақ елін құру жолында аянбай еңбек еткен Сұлтанбек Қожанов, Нәзір Төреқұлов, Нұртас Оңдасынов сынды тұлғалардың есімі ұлықталды. Қазақ зиялыларының туған тілі мен тарихын, өнері мен мәдениетін дамытуға қосқан үлес айтылды. Жібек ана, ақ борықтай бөпесіне, әділ шешен бей болсын деп, атын едіге қойып еді. Кеште қалалық мәдениет үйінің өнерпаздары алаш атын аспандатқан тұлғалардың рөлін сомдап, тарихтан сыр шертетін әсерлі қойылым көрсетті. Онда еліміздің тәуелсіздігіне, халқымыздың рухани дүниесіне қызмет еткен тұлғалардың сол кездегі көрген қиындығы сомдалды. Жастар, содан үлгі алсын жалпы сол алаш азаматтарының, алаш арыстарының сол кездегі қиын қыстау заманда осы қазақ деп жүректері соққан еңбектерін біз мынау көрерменге, жастарымызға көрсете білдік деп білемін. Биыл алаш қайраткерлері Сұлтанбек Қожановтың туғанына 130 жыл, Нәзір Төреқұловтың туғанына 132, Нұртас Оңдасыновқа 120 жыл толып отыр. Алаш ардақтылары халқының саған саналы мұрасын дәріптеген, ұлттық сананы көтеруді ту еткен қазақтың бетке ұстар нағыз батырлары. Өзің жерлестеріне қолынан келгенше көмектеседі. Және қазақтардың өзінің құқықтарын қорғауға барынша атсалысады. Себебі ол кісі өте білімді болды. Одан кейін 1917 жылы Ақпан төңкерісінде патша өкіметі құлаған кезде ол өзі Қазақстанға келіп Орынборда ұйым құрады. Мемлекет басшысы ұлттық құрылтайдың әділетті Қазақстан адал азамат атты екінші отырысында. Баршаңызға мәлім, қазір қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия жұмыс істеп жатыр. Осыған байланысты көптеген архивті материалдар зерттелуде деген болатын. Нұртас ауылы, қазір Нұртас ауылды сұратып тұрады, содан кеп бізге бәлісі жатты. Сөйтіп бір апта әңгімелес болдық, сөйлестік, әңгімелестік, өте тура адам еді, жақсы адам еді, тұрлықты айтатын еді. Әр уақыт тәрбие айтатын жастарға. Алаш арыстарынан атқарған ерен еңбектерін бүгінгі буынға дәріптеу болып табылады. Бүгінгі шарада соның жалғасы ретінде өткізіліп отыр. Осы Нұртас Оңдасынов, Сұлтанбек Қожанов және Нәзір Төреқұловтың есімін осы кейінгі буынға дәріптеп, бүгінгі аға буынмен сабақтастыра отырып, естеліктер айту, сол кісілердің өмір деректерінен, тарихтарынан сыр шерту мақсатында бүгінгі шараны ұйымдастырып отырмыз. Алаш зиялылары ұлықталған шарада құрмет орденінің иегері Нәзір Төреқұлов музейі филиалының меңгерушісі Омар Абдуллаұлы қайраткерлердің ел үшін жасаған ерліктеріне тоқталды. Қалалық мәслихат төрағасы Ғаппар Сәрсенбаев 20-шы ғасырдың шежіресінде Түркістан өлкесі алаш атын аспандатқан тұлғалармен, төл перзенттерімен әйгілі екенін мақтанышпен айтып сөзін түйіндеді. Өнерпаздар патриоттық әндер шырқап, жыр шумақтарын оқыды. Рухани кештен жастар тұшымды әңгіме тыңдап, тың мағлұмат алды. Перизат Биназарқызы, Қанат Жүнісбеков, Алмаздан Абекұлы, жаңалықтар.